Қазір аймақта құны 1 миллиардтан асатын 13 инвестициялық жоба іске асып жатыр. Бұдан бөлек, енді сомасы 22 миллиард долларды құрайтын 9 жоба бекітілді. Бұл туралы аймақ басшысы осы аптада Астанада өткізген ауқымды брифингте мәлімдеді. Тиісінше жамбылдың жыл басынан бүгінге дейін атқарған жүйелі жұмыстары сараланып, әулеті әлеуетінің 9 айлық қорытындысы таразыға тартылды. Рас, әлгі таразда көптен бері тұралап тосып тұрған тірліктер түйін тапқандай. Елге берген есептен соны түртіп алуға болады. Бұл жөн ақ. Журналистермен өткен жиында сан саладағы атқарылар алдағы жұмыстарда жіпке тізілді. Бастысы, елбасы жолдауындағы 6 басымдықты іске асыру бойынша облыста тиісті жұмыстар басталып та кеткені тілге тиек етілді. Жұрт үшін әуелі жалақының жоғары болуы маңызды емес пе? Жолдау жүктемесі болған бұл жоба бойынша аймақта келе жылдан бастап бюджеттен жалақы алатын 24 мыңға жуық қызметкердің еңбекақысы өседі. Бұл да бір жағымды ақпар. 7-20-25 бағдарламасы аясында ұсынылатын 480 көп қабатты және 969 жеке тұрғын үй құрылыстары басталып, ағымдағы жылы 10 көп пәтерлі үй пайдалануға тапсырылмақ. Мейлі. Есеп беруден ең маңызды дегендерін әрмен қарай тілші түгендеп берсін. Сюжет көріңіз. Елбасы жолдауындағы 6 басымдықты іске асыру бойынша аймақта тиісті жұмыстар басталып та кетті. Мәселен, келер жылдан бастап бюджеттен жалақы алатын 23424 қызметкер үшін ең төменгі жалақы өскелі отыр. Бұл айлығы шайлығынан артылмайтын қараша үшін қуанарлық жайт әрине. Бизнес басындағылар да бұл бастамадан шет қалмау үшін әрбір кәсіпорын басшыларымен кездесулер өткізіліп, тиісті жұмыстар қолға алынуда. Бүгінде облыстағы алпауыт кәсіпорындар бұл шешімді қос қолдап 9000 қызметкердің еңбекақысын арттырамыз деп отыр. Жыл соңына дейін өңірдегі 95 ірі және орта бизнес субъектілерімен жалақы арттыру мәселесі бойынша келіссөздер жүргізілмек. Бірінші қыркүйектен бастап тестілеуден өткен 2000-нан астам мұғалімнің айлығына қосымша 30-50% аралығында өтемақы төленуде. Сондай-ақ жаңартылған оқыту мазмұны бойынша білім беріп жүрген 16 мың ұстаздың жалақысы 30% артты. Жолдауда өмір сүруге жайлы орта қалыптастыруға басымдық берілген. Бұл бойынша әулетада бірқатар жобалар іске асырылуда. Соның бірі шаһарда бой көтерген жаңа 2 мөлтек аудан. 462 гектар жерді алып жатқан бұл нысан инфрақұрылыммен толық қамтамасыз етілген. Сондай-ақ жыл аяғына дейін 10 көп пәтерлі үй, ал келер жылы 25 үй ел игілігіне берілмек. Жалпы бүгінде Тараз қаласында 686 пәтер 7-20-25 бағдарламасы аясында азаматтарға ұсыну үшін сақадай сай тұр. Қалың қараша үшін ипотекалық несенің алғашқы жарнасы 30%-дан 20%-ға төмендеді. Бұл өз кезегінде баспаналы болғысы келетін азаматтардың санын 3 есеге арттырып отыр. Келесі жылға жалпы облыс бойынша 465 мың шаршы метр тұрғын үй құрылысы жоспарланып отыр. Жоспарда бюджет есебінен 28 көп пәтерлі тұрғын үйдің 6 жаңа алқапты инженерлік инфрақұрылым құрылыстары бар. Соның ішінде 20 үйді 7-20-25 бағдарлама аясында тұрғындарға беру көзделіп отыр. Шикізаттық емес секторда жобаларды іске асыру бойынша 2 жоба іске қосылса, жыл соңына дейін тағы 5 жоба жүзеге аспақ. Олардың қатарындағы Амофос көлемін көбейту жобасын атап айтсақ аздық етпейді. Ал инвесторларға келетін болсақ, қазіргі таңда облыста шетелдік инвесторлардың қатысуымен құны 1 миллиард ақш долларын құрайтын 13 жоба іске асырылып отыр. Инвесторларға қызмет көрсету орталығына жұмысы қайта қаралып болып күшейтілді. Бүгін таңда бұл орталыққа ағылшын, Қытай, түрік, Корея тілдерін білетін жас мамандар тартылды. Бұл салаға салынған инвестициялар бүгінде 9 айдың қорытындысымен 100 миллиард теңгені құрап, ол өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырған кезде 13.3%-ға өсіп отыр. Ал инвестициялардың ай сайын өсуінің оң үрдісі жеке меншік капиталының 30%-ға өсуімен байланысты. Жалпы аймақ экономикасын алсақ, қысқа мерзімді экономикалық индикатор 9 айдың қорытындысымен 105.4%-ді құрады. Өнеркәсіп саласындағы өсім 5.1%-ға жетсе, ауыл шаруашылығында 4.2%, құрылыс көрсеткіші 6.6%-ді құрады. Негізгі капиталға салынған инвестиция 3.4%-ға өссе, ал бюджет кірісі болса 102.6%-ға орындалды. Агроөнеркәсіптің қайта өңделген өнімінің экспортын көбейту мақсатында жыл басынан 2.3 мың тонна ет экспортталды. Бұл өткен жылға қарағанда 3 есе көп.
бүгінде асыраушы саладағы өнімдерді қайта өңдейтін 183 кәсіпорын жұмыс істеуде. Дегенмен де сапалы әрі терең өңдеу жасайтын кәсіпорындардың санын арттыру қажет. Дәл осы мақсатта жыл соңына дейін осындай 4 жобаны іске қосу жоспарда бар. Бұдан бөлек құны 22,6 миллиард теңгені құрайтын 9 инвестициялық бастама бекітілді. Ауыл шаруашылығымен тиімді айналысу үшін үлгілі шаруа қожалықтарының базасы жасақталды. Онда келесі жылдан бастап арнайы оқыту, таныстыру жұмыстары жүргізілетін болады. Осы орайда заманауи тұрғыда агроколледж құру мәселесінде биыл біз қолға алдық. Жазғы айлардағы нақтылау кезінде осы жұмысты бастау үшін биылдың өзінде 200 миллион теңге бөлінді. Әлеуметтік салаларда да серпін бар. Қазір өңір тұрғындарының жүйелі түрде дене шынықтыру және спортпен шұғылдану үшін қол жетімді 1605 спорт нысаны бар. Оның 517-сі Тараз қаласында, 1088-і аудандарда орын тепкен. 2019 жылы орта мектептердің спорт залдарын толығымен тұрғындарға қол жетімділігін қамтамасыз ету жоспарлануда. Жолдауға сәйкес медициналық қызмет сапасын және ауылдық жерлерде алғашқы медициналық көмектің қол жетімділігін арттыру үшін облыста 95 алғашқы медициналық көмек нысанын салу қажет. Әрине, әлеуметтің әлеуетін көтеруге арналған бастамалар жоспарлы жүзеге асар болса, халықтың да әл-ауқаты көтерілері хақ. Елбасы жолдауының да мән мақсаты сол емес пе? Әулеті өңірі бұл бастамаларды бұлжытпай орындап жатыр десек, артық айтпағанымыз болар. Енді жыл аяқталуға жақын. Онда да сан сала сарапқа салынып, аймақ басшысы жыл 12 ай тірлікті таразыға тартады. Айгерім Науатбек, Бекзат Аңдасбек, Апта ақиқаты.